басылымының есебінше шоу-бизнесте қомақты қаржы тауып жүрген қазақстандық әншілер рейтингін Бүркіт бастап тұр. Басылым дерегіне сенсек, өткен жылы оның бір жылдық табысы 180 миллион теңгеге жеткен. Әнші салық органдарына жеке кәсіпкер ретінде тіркелмеген, еш салық төлемепті. Алматы қалалық мемлекеттік кіріс департаментінің назарына басқа да әншілер іліккен. Олардың арасында жылына орташа есеппен 135 миллион теңге табатын Әлшер Кәрімов пен 108 миллион теңге табысқа кенелген Дильназ Ахмадиева бар. Бахтияр Мамедов 90 миллион теңге. Бахтияр Мамедов дегеніміз Жан Халип. Али Охапов пен Ибрагимов Серік 54 миллион теңге. Жанар Дугалова 45 миллион теңге. Яғни бұл тұлғалардың тапқан табыстары аз емес екені белгілі. Олардың бұқаралық ақпарат құралдарында жарияланып жүрген сатып алған заттары болмаса басқа да нелерінен көрініп тұрады. Кіріс департаменті есімі жарияланған барлық өнер иелерін әңгімеге шақырған, түсіндіру жұмысын жүргізіп, барлық мән-жайды сұрастырыпты. Табысынан салық төлемегендер арасында Асхат Тарғынов та бар. Корпус зерттеуіне сай, былтыр оның бір жылдық табысы 172 миллион теңгеден асыпты. Ал әнші бұл есептің шындыққа жанаспайтынын алға тартуда. Оның сөзінше, қазір тойға шақыратын жандар тым аз. Болған жағдайдың өзінде ол қаражат мардымсыз, әрі ол түсірілетін кезекті клип пен жаңа әннен артылмайды дейді. Корпус жалған ақпарат бергенде, жалған ақпаратпен налоговый комитет бізге қағаз жіберіп тұр, келіп налог төлеңдер деп. Мен жоқ ақшаны мықтық тұрым таппаған ашамды. 172 миллионның 10% налогы 17 миллион деген екен. Мен ата-бабамның малын қосқанда 17 миллионға жетпейді шында керек. Мен үйттіңден оны қашып жүрген іштегем жоқ. Егер де жаңағыдай әншілерге үкімет тарапынан кішкене көмек болып, талаптар қойып, осындай-осындай жасаңдар, біз сіздерге осындай көмек береміз деп жаңағыдай екі жақты қарастырып жатса, бір жақ тарсы. Ол кезде мен жаңада ипі ашып, налог төлеуге дайынмын. Ай-ай-ай, чип-чип-чип, чип-чип-чип, аға. Чип-чип-чип, чип-чип-чип, Мария. Әншілердің барлығы жеке кәсіпкер ретінде тіркелуі тиіс деген заң бұрыннан бар, бірақ оны жүзеге асыру өткен жылдан бастап қатаң түрде бақылануда. Заңға құлақ аспағандарға қолданылатын шараның салмағы да ауыр. Ондай жағдайда әншілердің есеп шоты жабылып, мүлігі шектелмек. Тексеру бұл жерде тек қана 15 жылға ғана жүргізілмейтін болады. Соңғы 5 жыл көлемінде тексеру жүргізілетін болады, яғни 5 жыл көлемінде тапқан табыстары анықталып, одан қосымша салықтар есептелетін болады. Бірақ бұл жерде айта кету қажет, қазіргі уақытта мынау заңдастыру акциясы жүргізіліп жатыр науқаны. Яғни 2014 жылдың 1 қыркүйегіне дейінгі табыстарын заңдастыруға мүмкіндіктері бар. Заңдастырған жағдайда ол сол уақытта тапқан табыстарын салықтан босатылуы мүмкін. Алматы қаласының мемлекеттік кірістер департаменті қазақстандық әншілерді ғана емес, шоу-бизнеске қатысы бар барлық тұлғалардың табысын жан-жақты зерттемек. Олардың арасында визажистер, костюмерлер және продюсерлік орталық жетекшілері бар. Егер де осы азаматтардың соңғы 5 жылда төлемеген салығы 4 миллион теңгеден асатын болса, олар қылмыстық жауапкершілікке тартылуы мүмкін. Перизат Көмекбайқызы, Влад Шишко, Алматы телеарнасы.